Аманат партиясы облыстық филиалында саяси кеңес бюросының отырысы өтті. Онда 5 жылға арналған Батыс Қазақстан облысын дамытудың жол картасы талқыланып бекітілді. Жол картасы 4 бағытты қамтып отыр. 122 іс-шарадан тұрады. Оның әрбірінде тұрғындардан түскен ұсыныс тілектері ескерілген. Өзекті мәселелерді жинақтау сайлау алды науқан кезінде іске асқан еді. Енді тұрғындар толғандырған түйткілдер партия жасақтаған облыстық жол картасына еніп отыр. Алдағы 5 жылда оларды атқарушы билікпен бірлесе шешу жоспарланып отыр. Шараның артында бір нақты біздің облысымыздың депутаты тұр. Яғни сол азаматтар бірге жұмыстанып, әр шараның өзінің орындалу маңыздылығын тексеріп отыратын болады. Сондықтан енді бұдан бөлек бұл шара бойынша әр госорган Аманат партиясының алдында, осы бюроның алдына келіп есебін береді. Қандай жұмыс атқарылып жатыр, неге десеңіздер, халықтың алдында бұл нәрсе бекітілгеннен кейін Аманат партиясының сайлау алды бағдарламасы болғасын бұл мәселелер орындалу керек.